Кардио орталықтан шыққан Сәлім ақсақал ұлына қоңырау шалды. Балам, қайдасың? Мен аппаратқа түсіп шықтым. Көке, күте тұрыңыз, 15-20 минутта барып қаламын. Балам, қай маңда жүрсің? Солтүстік мөлтек ауданында. Балам, онда автобуспен жылжи берейін. Еуразия базарының қасындағы аялдамада күтерсің. Бері қарай әуре болмай-ақ қой. 35-ші автобус келіп та қалды. Соған отыра салайын. Осылайша ақсақал жұртпен таласа тармаса ішке енді. Бұрынғыдай емес, кейде қоғамдық көлікке отырса, жастардың бәрі босата қояр ма екен деп, орнын іздейтін жаман әдет жабысты бойына. Жас кезінде өзі де талай үлкенге ізет көрсеткен. Кейбіреулерде терезеге басын сүйеп, көзін жұмып, өтірік ұйықтап қалған емес. Осы ойын сезгендей сол жақтағы көпшіліктің орта тұсынан сүйкімді бір қыз орнынан ұшып тұрып, ата келіңіз, мұнда отырыңыз деді. Рахмет айналайын. Өркенің өссін, бақытты бол қарағым. Қыз ешқайда ұзай қоймады. Қасында түрегеліп тұра берді. Неге екенін қайдан қайта-қайта бұған қарап қояды. Біреуге ұқсатып тұрау шамасында. Сосын бұл да бажайлап зер салып еді, жүрегі шым етті. Дене бітімі келісті, сұңғақ бойлы. Баласымен жақсы жұпқа сұранып ақтыр. Нәркес көзі қап-қара, баттиған бояуы да жоқ бетінде. Таза сұлулық. Өзі келіндікке көптен аңсай жүрген адамы табылды деп өзі ойланып кетті. Қызмет бабымен көп жыл солтүстік облыста болған. Баласы сонда орыс мектебін тәмамдап, Алматыға жоғары оқу орнын мұнай саласын бойынша бітірді. Қара алтынның қалай өндірілетінін, қайдан шығатынын көруім керек деп Ақтөбе қаласының шеткей аудандарында Қытайдың бұрғылау компаниясында бір жыл жұмыс істеді. Содан кейін еліміздің астанасында қызметке ауысып келді. COVID-19 індеті әлемді әбігерге салғаннан бері онлайн жұмысқа көшкен. Жалғыз баласы сонда тәж-тажалмен ауырып, ем-домды үйден алыпты. Оның бәрін келгесін естіп жүр ғой. Оған дейін ләм-мим деп аузын ашқан емес. Қасында жары болғанда бүйтіп жалғыз қиналмас еді. Тез үйлендірмесек осылай соқабасы солпиып жүре бермек пе деп әйелі қатты уайымдайды. Қызмет деді. Өз карьерамда жасауым керек деді. Әйтеуір түрлі сылтаулармен ұлдарының 30-ға дейін үйленбей жүргенін жанына батып отыр. Осыларды ой елегінен өткізген Сәлім ақсақал бір күрсініп алды. Қазіргі жастар үйленуге асықпайды екен. Баласының білімді, жақсы азамат болып өсуіне жас жағынан айрықша көңіл бөлді. Орысша оқығанымен үйдегі тәрбиесі таза қазақша. 5-ші сыныптан бастап ағылшынша сабаққа тасыды. Ер жігіт елінде, жерінде қорғайтын жан-жақты болуы керек деп таеквондо үйірмесіне жазды. Жұрттың баласы интернетпен танысып та келін түсіріп жатыр. Біздің де немере сүйгіміз келеді. Енді тайлақтың шешесі сияқты қызды өзіміз іздейміз бе деп кемпірі шырылдайды. Өз ойымен тұңғиықтан шыға алмай отырған Сәлім ақсақал жаңа бірде қызулай 3 жігіттің даурығып ішке енгенін көреді. Келе олар қасындағы қызға қалжақтап тиісе бастайды. Автобус түсетін аялдамаға жақындап келеді. Бұл бір-екі рет тоқтау айтқан. Бұл қоғамдық көпшілік жер. Тәртіп бұзбауларын өтінді. Оның тыңдар құлақ бар ма? Мына шалға не жоқ, жастардың жұмысына араласып деген. Мына шал дегені шымбайына батып ақ кетті. Сосын түрегелді де қызды өз орнына отырғызды. Сөйтті де жігіттерге кеудесін төсеп, олардың қолдарын қызға қарай сумаңдатпай, тыныштық сақтауларын сұраған. Бірақ қарасұр жігіттің бір ауыз былапыт сөзінен соң бұл маңға қайтып жоламай кетті. Қалған жұрт бәледен қашайық дегендей мойындарын бұрмады. Барлығы төмен қарап отыр. Ал тұрғандары теріс бұрылып алған. Бас көтерер еркек жоқ. Әлде автобуста студент жастар көп болып, олардың қарасы аз ба, әншейінде шулап кететін әйелдер жағы үнсіз. Сол замат баласы қоңырау шалды. Көке, мен келіп тұрмын деді. Қазір түсеміз деді бұл. Неге көпше түрде айтқанын өзі де аңғармай қалды. Жігіттер, бұл менің қызым. Әкесінің алдындағы бұл қылықтарың тым бассыздық, қойыңдар. Мына бассыздықтарында тоқтатыңдар деген. Тоқтататын олар жоқ. Қайта есіріп алған. Қыз қорқып отыр. Мыналардың оңайлықпен айырылар түрі көрінбейді. Бұған жалтақтап қарай береді. Өз аялдамасына келгенде бұл қыздың қолынан ұстап түсеміз деді. Қыз шынында өз қызындай соңынан еріп жүре берді. Оған 3 жігітте елесіп, кіріп жатқан жұртты қолдарымен жапырып сыртқа атып шықты. Бұл аялдамадан арырақта тұрған баласының машинасына қарай жылдамдата түсті. Қыздың қолынан тасқып ұстап алған. Қыз үнсіз. Ана бұзық бәлелерден ертерек құтылғысы бар. Олардың біреуі кеп қыздың қолынан жармасты. Сол кезде баласы машинасынан шыға берген. Не болып жатқанын түсініп те үлгерген жоқ.
Жігіттің боқтық сөзін естіп қалды-ау. Көке, мұнда не болып жатыр, деді жан даусы шығып. Мына оңбағандар мына қызға тиісіп келеді. Баласы артық сөзі жоқ, томаға тұйық, жарқырап сырын ашпайды. Осы мінезін білетін оны совет барлаушысы Штирлицке теңейтін. Сол Штирлиціміз жағдайды тез бағамдап үлгерді. Әлгілердің бірі әкесіне кеп жармасқанда ешкім байқап та үлгермеді. Бір соққымен сұлатып түсірді. Екіншісі қайдан алғаны белгісіз қолындағы қалақпандай шапанның бір тетігін басып қалып еді, сарт етіп суық қарудың серіппелі жүзі жарқ ете қалды. Баласы тайсалған жоқ. Жете бере шалт қимылдап, ол сілтеп үлгергенше өзі бір жақта, пышағы екінші жақта домалап жатты. Үшіншісі аралас жекпе-жектің әдіс-амалдарын тәп-тәуір меңгерген секілді. Ауаны білеудей жұдырықтарымен осқылап, қолдарын арлы-берлі сермеп, бір-екі шапшаң қимылдар жасап, баласына қарай атыла ұмтылды. Штирлиціміз қашпады. Оның әрбір қимылын шалт жібермей баққан сілеусіндей орнында қалт тұрып қалды да, ауаны жарып келе жатқан алапат соққыны сол білегімен шетке бұра беріп, өз еркінімен ұшып келе жатқан быттиған бетті тастай түйілген жұдырықпен оңдырмай салып жіберді. Келсаппен ұрғандай болды-ау. Үшінші бұзық кескен теректей өкіре барып құлады. Сосын көшедегі жұрт есін жиып, етек жауып үлгергенше бұлар машинаға отырып жөндеріне кете берді. Жолда Сәлім ақсақал, әуелі мені үйге апара ғой, сосын мына қызымды жеткізіп саларсың деген. Ұлы қызға қараған. Қыздың мөлдір көзі мөлдіреп кетті. Тұңғиықтан жанға жайлы бір сәулелер себезгілеп тұрды. Ол бара-бара үлкен ұшқындарға айналып, қыздың жүзін қызыл орайға бөлеп нұрлана түсті. Сәлім ақсақал үйіне жетіп түсіп бара жатқанда, қыз сыртқа шығып, ата, сізге көп рахмет, жақсылығыңыз Алладан қайтсын деді. Айналайын, бақытты бол, өзіңе де Алла разы болсын деп қала берді бұл да. Сонда барып Ардақ Аружанға тоқталып қарады. Жүрегі әлсіз бір бұлқынып алып, бұрынғы әдетіне жоқ соғыспен дүрсілдей жөнелген. Қызда да солай. Жылдар бойы аңсап жүрген жүректер осылай табысып, бір-бірін түсінгендей болды. Сылаңғыр қара әдемі шапан көлігі де осы қуанышқа үн қосқандай болып, көзін жауын алып, орнынан жеңіл қозғала берді. Авторы Тұңғышбай Төрегелдиев.